Ассаламу алейкум, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Эфирсізгінде Еркебұлан Серікұлы алдымен аңдатпа. Қаржылық мониторинг агенттігі Дельта Банк ісі бойынша тергеуді аяқтады. Ақтөбе облысында Әлімбет ауылын газдандыру кешіктірілді. Тянцин фармацевтикалық қаржы пирамидасының құрылымдық бөлімшесі жұмысын ұйымдастырды деген күдік бойынша қозғалған іс сотқа жолданды. Қаржылық мониторинг агенттігі Дельта Банк ісі бойынша тергеуді аяқтады. Сот үкімімен белгілі олигарх Нұрлан Тілеубаев 10 жылға бас бостандығынан айырылып, өзге елдердегі мүлкі тәркіленді. Сотталушының әрекетінен зейнетақы қоры мен ірі әуе компаниясы зардап шекті. Сюжетте тарқатып айтамыз. Бірінғай жинақтаушы зейнетақы қоры 10 миллион доллар және 7 миллион теңгеге жуық қаражаттан айырылды. Мұның себебі Дельта Банк акционерлік қоғамына қатысты тергеудің басталуы. Дельта Банктың бірінғай жинақтаушы зейнетақы қорына қандай қатысы бар? Қор қаржысы Дельта Банк депозитінде жатыр. Белгілі болғандай, Қазақстандағы ең ықпалды бизнесмендер рейтингіне енген Нұрлан Тілеубаев 2012-2017 жылдар аралығында қайтарылмайтын несиелер беру арқылы банктен қаражатты алып шығарған. Тергеу барысында Тілеубаев пен оның туыстарына тиесілі мүлік анықталып, оған тыйым салу туралы санкция берілді. Соның ішінде Чехияның Прага қаласында орналасқан элиталық мейрамхана, 4 бөлмелі пәтер және 3 компаниядағы 100% акциялары. Сондай-ақ Біріккен Араб Әмірліктеріндегі құны шамамен 5 миллион болатын Пам Джумейра орналасқан вилла. Сонымен қатар Латвия мен ынтымақтастық аясында халықаралық тергеу кепілдігін жіберу арқылы Латвияда орналасқан Венспилс астық терминалының 100% үлесін қамауға алу санкцияланды. Бұл ретте Тілеубаевқа тиесілі 5 қант зауыты мен 58 нысан проблемалық несие қорына берілді. Сот үкімімен Тілеубаев 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Қазіргі уақытта Тілеубаевтың және оның компанияларының заңсыз қызметінің құрбандары ретінде Қазинвестбанк акционерлік қоғамы, Қазақстан Даму банкі, зейнетақы жинақтау қоры акционерлік қоғамы болып табылады. Қаржылық мониторинг агенттігі активтерді іздеу және қайтару бойынша жұмысты жалғастыруда. Екінші деңгейлі банктерді қаржыландыруға жұмсалатын қаражатты қайтару мәселесін халық қалаулылары бірнеше мәрте мәжіліс мінберінде көтерген еді. Жақында Ақ жол партиясының өкілдері банктердің мемлекетке 6 триллион теңге қайтармағаны жөнінде ақпаратты тексеруін талап етті. 2009-2020 жылдар аралығында мемлекет тарапынан банктерді қолдауға 8,2 триллион теңге бөлінген. Соның 1,9 триллионы ғана қазына қаржысына қайтарылыпты. Егер бұл ақпарат рас болса, біріншіден, халықтың 6 триллион қыруар қаржысы желге шашқан үшін нақты кім жеке басымен жауап береді? Екіншіден, мемлекеттік органдар ең алдымен ұлттық банк бұл қаражатты қайтаруға қажетті шараларды атқарып жатыр ма? Үшіншіден, қаражатты жай қайтарып қана қоймай, инфляцияны ескере отырып, оған ұлттық банктің осы жылдардағы жинақталған базалық мөлшерлемесінде қоса қайтару қажет деп санаймыз. Депутаттардың назарын аудартқан тағы бір жайт – қаржыны бөлуде біркелкіліктің болмауы. Мысалы, Халықбанк қаражаттың 60% алып, қалғанын басқа банктер өзара бөліске салған. Біріншіден, халықтың 6 триллион қыруар қаржысы желге шашқан үшін нақты кім жеке басымен жауап береді? Екіншіден, мемлекеттік органдар ең алдымен ұлттық банк бұл қаражатты қайтаруға қажетті шараларды атқарып жатыр ма? Үшіншіден, қаражатты жай қайтарып қана қоймай, инфляцияны ескере отырып, оған ұлттық банктің осы жылдардағы жинақталған базалық мөлшерлемесінде қоса қайтару қажет деп санаймыз. Ал Дельта банктің құрбанына айналғандар қатарынан Даму қоры мен Эйр Астана да табылды. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнара Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Франция президенті Эммануэль Макрон Қазақстанға ресми сапармен келді. Макрон мырза елімізге қазақ басшысының шақыруымен келгенін айтып өткен жөн. Қазақстан тәуелсіздік алған 30 жылда француз басшыларымен елімізге келуі саусақпен санарлықтай. Алғаш рет Дархан даламызға 1993 жылы Францияның 21-ші президенті Франсуа Миттеран аяқ басқан. Ал 2009 жылы 23-ші президенті Николя Саркози келсе, 2014 жылы 24-ші президенті Франсуа Олланд Қазақстанда болды. 10 жылдан соң Францияның 25-ші басшысы Эммануэль Макрон да Астанаға ат басын тіреді. Жылы Еуропадан келген қонақты Астана қармен қарсы алды. Бұл Франция басшысы Эммануэль Макронның қазақ жеріне алғашқы сапары. Ең әуелі әуежайда қадірлі қонақты премьер-министр Әлихан Смайылов қарсы алды. Одан әрі Макрон мырза ақордаға ат басын бұрды. Ақордада Франция басшысын Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев бастаған делегация дәстүрлі түрде
қарсалды. Бұдан ары қазақ-француз басшылары өздерін тізле қарсы алып тұрған екелдің делегациясымен амандасып танысып біліскен соң дәстүрлі түрде әнұран ойналды. Бұдан ары президенттер шағын құрамда келіссөз жүргізді. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Эммануэль Макронның бұл сапарын үлкен оқиға деп бағалады. Әрине, Еуропадағы алып елдің бірі Франциямен қарым-қатынастан күтер үміт көп. Шын мәнінде бұл үлкен оқиға. Қазақстан мен Франция арасында ынтымақтастық жақсы дам келе жатыр, бірақ дегенмен қосымша серпін беру керек, сондықтан сіздің сапарыңыз өте тарихи, өте маңызды деп айтуға болады, сондықтан қош келдіңіздер. Бүгінгі келіссөздер нәтижелі болады, бұл мәселе бойынша ешқандай күмәнім жоқ. Өз кезегінде Макрон Қазақстан мен Франция арасындағы байланысқа жоғары баға берді. Ол Тоқаевтың шақыруына ризашылығын білдірді. Merci beaucoup, monsieur le président, pour votre invitation. Ресми сапармен келуге шақырғаныңыз үшін сізге алғыс айтамын. Астанаға келіп, сізбен жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Осы сапарды ұйымдастырғаныңызға ризашылығымды білдіремін. Бұл сапар біздің екі жақты серіктестігіміз үшін маңызды жылмен тұспа тұс келіп отыр. Бүгін біз өзекті халықаралық мәселелер бойынша пікір алмасып, Біріккен ұлттар ұйымының жарғысын, соның ішінде аумақтық тұтастық, ұлттық тәуелсіздік қағидаттарын сақтауға бейілді екенімізді тағы да нақтылай аламыз. Сондай-ақ кездесуде екі жақты ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Эммануэль Макронның бұл сапарында екі ел арасында сауда-экономикалық, көлік-логистикалық, мәдени-гуманитарлық, инвестициялық және энергетикалық ынтымақтастықты нығайту бойынша келіссөздер жүргізілді. Энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиевтің айтуынша, Қазақстан жағы француздық уран өндіретін компаниямен қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға басымдық бермек. 1996 жылдан бастап урана 1200-ге жуық жұмыс орнын құрған Катко бірлескен кәсіпорын арқылы Қазақстан экономикасына 1 миллиард евро инвестициялап отыр. Сонымен қатар компания әлеуметтік және экологиялық маңыз бар жобаларды іске асыруға белсенді түрде қатысуды жоспарлауда. Как вы знаете, компания Урана работает в Казахстане достаточно долго. Қазақстанда уран өндіретін француздық компания жұмыс істейді. Көп жылдар бойы осы салаға тиісті келісім бар. Қазатомпроммен бірлескен кәсіпорын бар. Қазақ уранын өндіріп жатыр. Қазір 47 мың тонна уран өндірілді. Қалған қор 60 мың тонна құрайды. Біз олармен ынтымақтастық одан әрі дамытуға ниеттіміз. Әлемдегі көшбасшы Урана компаниясы уран өндіріп қана қоймай, уран байытумен айналысады. Сондай-ақ атом реакторлары үшін жылу беру жиынтықтарын шығарады. Сарапшылар Макронның бұл сапарында Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі талқылануы мүмкін деп те болжап отыр. Энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев Ақордада тілшілерге берген сұхбатында Франциялық Электрик де Франция компаниясымен Қазақстанда АЭС салу мәселесі бойынша келісу жүргізуге дайын екенін мәлімдеді. Осы сапар аясында компаниямен серіктестігіміз талқыланады. Олар атом электр станцияларына арналған турбиналар өндірісіне байланысты активтерін сату алу келісімін аяқтап жатыр. Францияда 50-ден астам реакторды іске қосқан. Аталмыш компания Қазақстанда АЭС салу мүмкін компаниялардың шорт парағына еніп отыр. Егер Франция тарапы келісі жөнінде бастама білдірсе, біз оны жүргізуге дайынбыз, деді энергетика министрі. Бұл сапарда Франция делегациясымен жел паркын салу туралы келісім талқыланды. Ақордадағы кездесуде француз президенті Эммануэль Макрон екі ел арасындағы мәдени байланыстарды дамыту қажеттігін айта келе, қазақ мектептерінде француз тілін оқытуды қайта қолға алуды сұрады. Сондай-ақ елімізде қазақ-француз жоғары оқу орны ашылады деп күтілуде. Бүгінде Қазақстан мен Франция арасындағы сауда айналымы 4 миллиард долларды құрап отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Ақтауда заңсыз құрылыстарды сүріп тастап жатыр. Қаланың 9-шы өндірістік аймағында нөмірі 38-ші жер учаскесінде заңсыз жүргізілген құрылыс бұзылды. Жауаптылар жиналып, ғимараттар арнайы техникалармен қиратылды. Тағы қанша нысан заңсыз салынған? Сюжет көрейік. Ақтау шаһарындағы 9-шы өндірістік аймақ нөмірі 38-ші жер учаскесіндегі заңсыз құрылыс сүріліп тасталды. Бұған дейін облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы бұл ғимаратқа жоспардан тыс тексеріс жүргізген. Нәтижесінде кәсіпкердің рұқсат құжаттарын рәсімдемегені, эскизі келісілмегені, жұмыс жобасының сақталмағаны анықталған. Осыған сәйкес басқарма әкімшілік шара қабылдап, құрылысты тоқтату бойынша нұсқама берген. Алайда кәсіпкер мұның ешбірін ескермепті. Кәсіпкер тарапынан бізбен берілген қолданылған құқықтық актілерді елеген жоқ. Сол себепті біздер өз бетімен салынған құрылысты мәжбүрлі бұзу деп сот органдарына талап арыз жолдадық. Бүгінгі таңда соттың шешімі заңды күшіне енді, яғни басы бірінші сатыда сот шешімімен, одан кейін апелляция тұрғыда да қаралды. Осыны қазіргі таңда біздер атқару парағын
жүргізіп жатырмыз. Соттың шешімі заңды күшіне енді. Нысанды мәжбүрлі бұзу туралы шешім шығарылды. Осыған орай жауапты органдар заңсыз құрылысты жермен жексен етуге кірісті. Біздің өндірісімізде Маңғыстау облысының экономика соттың шешімі бар, яғни 6 сәуір 2023 жылы сот шешімі заңды күшіне енген. Заңды күшіне еніп борышкерге хабарлама таныстырылған, яғни мысалы мына жердегі құрылыс объектілері заңсыз деп танылған сот шешімімен. Яғни өзіне ерік түрде орындалуы хабарлама жіберді, алайда борышкер бүгінгі таңда өз еркімен орындаған жоқ. Сол себепті уәкілетті органдардың қатысуымен бүгінгі таңда сот шешімін орындау барысында құрылыс объектісі мәжбүрлі бұзылуда. Ақтау қаласында заңсыз салынған тағы 28 құрылыс бар. Басқарма барлығына әкімшілік шара қабылдап нұсқама берген. Бүгінде 26 нысанға қатысты шешім шыққан, оның 21-і заңды күшіне енді. Руслан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбе облысында Әлімбет ауылын газдандыру кешіктірілді. Ал аймақта күн күрт суытқан. Көгілдір отын жаздың аяғында берілуі тиіс болатын. Неліктен қосылу мерзімі кешеуілдеуде? Айдос Мәлігұл айтады. Әлімбет ауылы шекара маңындағы пункттың жанында Орыс қаласына қол созым жер. Газ құбыры оған көктемде тартылып, желілерді жаздың соңына дейін қосуға уәде беріліпті. Мыңнан астам тұрғыны бар ауыл күннің суығында көгілдір отынсыз отыр. Халық құбырлар мынадай аязға төтеп бере алмайды деп алаңдайды. Біз бұл газды 50 жыл күттік, 42 газ болады деп айтты. Үміттендік, барлығы құжаттарды тапсырды, бірақ әлі жоқ. Әлімбет ауылы мен оған көрші Әшшелі сайды газмен жабдықтауға қазынадан миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды. Әкімдіктегілер бұл келеңсіздіктер мердігердің кінәсінен дейді. Мердігерлер астан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жасаған сапасыз құбыр әкелді. Енді Шымкентке тапсырыс берілді, уақыттың кешіктірілуі осыдан. Жаңа газ құбырын сығымдау кезінде ақаулар анықталды. Мердігер ақауларды орнына келтіріп жатқанда тұрғындар үйлерінде тоңып қалмас үшін электр жылытқыштарын жаппай қосады. Бірақ желі шамадан тыс жүктемелерге төтеп бере алмапты. Шенеуніктер енді ауыл тұрғындарынан тағы да біраз шыдамдық танытуды сұрайды. Бұл желілердің жалпы ұзындығы 57 километр, құны 1,2 миллиард теңге. Жоба бойынша 1100 адам тұратын 240 үйге газ құбырын жүргізу көзделеді. Сондай ақ 4 әлеуметтік объект қосылатын болады. Бүгінгі таңда 82 үйге газбен жабдықтау жүйесіне қосылуға техникалық шарттар берілді. Оның ішінде 45 тұрғын үйге үй ішілік монтаждау жұмыстары жүргізілді. Тұрғын үйлерге ағымдағы жылдың 10 қарашасында газ беру жоспарлануда. Аймақта алғашқы аяз болып, түнде термометр көрсеткіші 0-ден төмен түскен. Десе де тұрғындар көгілдір отынға көшеміз деген үміттерін үзбек емес. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Тянцин фармацевтикалық қаржы пирамидасының құрылымдық бөлімшесі жұмысын ұйымдастырды деген күдік бойынша қозғалған істі қаржылық мониторинг агенттігі Батыс Қазақстан облысы бойынша департамент аяқтап сотқа жіберді. Олар өздерін инвестициялық компания ретінде көрсетіп, жоғары және тұрақты кірісті уәде еткен. Бұл ретте Чатай Тянцин фармацевтикалық жеке тұлғалардың ақшасын тартып, кәсіпкерлік қызметке пайдаланбай, оларды қатысушылар арасында қайта бөлген. Жалпы тартылған салымшылардың саны 425 адам, 523 миллион теңге соммасына, оның ішінде 490 миллион теңгеге жуық соммаға 411 азамат жәбірленуші деп танылды. Азаматтарды қырағы болуға және өз жинақтарын күмәнді қаржы ұйымдарына салмауға шақырамыз. Егер біреу қандай да бір ұтыс алса, онда ол соңында ақшасыз немесе мүліксіз қалатындардың есебінен пайда табатынын түсіну керек. Мемлекеттің экономикалық дамуы шағын және орта бизнеске тікелей байланысты. Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы бизнестің дамуы жолындағы бірқатар кедергілерді жою бағытында жұмыстанып келеді. Партия өкілдері жүйелі түрде бизнес субъектілері жетекшілерімен кездесу өткізіп, мемлекеттік мекеме өкілдерінің мамандарына көкейі тиісті сауалдарын қойып, жауап алуға мүмкіндік жасайды. Дәл осы бағыттағы кездесу тағы да ұйымдастырылды. Ел экономикасын дамыту жолында оның негізгі болып табылатын кәсіпкерлік қатынастарды дамытып жандандыру күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің бірі. Кәсіпті дамыту нарықтық экономиканы дамытудың кепілі. Шағын бизнесті қолдау басқару еліміздің жүзеге асырып жатқан саяси стратегиясы. Кәсіпкерлермен кездесуде Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет кәсіпкерлік қызметтің еліміздің шаруашылық қызметінің жандандырғыш күші екенін естен шығармауымыз қажет дейді. Себебі мен өзімнің
практикамда жалпы саяси маселе болсун, басқа жағдайлар мен жиналыстарды кездескенде көп деген кәсіпкерлер жаңағы проблемаларын айтатын жерлерге барады да есіктерді қағып-қағып кетіп қалады, көп жағдайда толыққанды көмек ала алмайды. Екіншіден, мемлекет тарапынан берілетін қайтарымсыз гранттар бар. Олар мысалы үлкен көмек. Қазір несие алғаннан гөрі мемлекеттен қаржылай қолдау алған жақсы, және сен оны қайтармайсың. Бұл жақсы нәрсе ғой. Яғни ол кәсіп, ал сол гранттарды насихаттайтын құралдар өте аз. Көп жағдайда білмейді. Білсе, кім біледі бізде? Бұрыннан кәсіппен айналысып жатқан сол гранттың дәмін көрген әккілер бір-бірімен хабарласып, байланысып, ойбайда сен бар, әнжерде сен үстін, мынандай жоқ. Оның бәрі жақсы болар, бірақ мемлекеттің жасап отырған жағдайы барша халыққа тиімді болу керек. Кездесуге келген Бибігүл Рақышева бірнеше жыл бұрын жеке сұлулық салонын ашқан. Қызмет көрсету сапасы халықтың көңілінен шыққанымен сұлулық салонын кеңейту өзекті мәселе. Өйткені қызметке сұраныста тұтынушы да бар. Ал мемлекеттік қолдауына ие болу үшін кепіл мүлік қажет. Баспанасы банк қойған талаптарға сай келмепті. Бірақ та менің помещением уже 65 жылдан асқандықтан ешқандай банк кепілдікке алмайды. Сол мысалға, сол сұрақты мен даму, да сіз жұмыс істедіңіз, соны мен даму арқылы шеше алам ба? Неге мысалға жұмыс жасайын деп тұрған жастарға үкімет жаңадай қолдау көрсетпейді? Былай қарағанда старый здание дейді, старый дейді, бірақ старый дегенде он жылы старый болғанмен ішінде полноценный ремонт, полностью оборудованный. Ішінде мысалы астында 11 кісі жұмыс істейді қол астында. Өз жұмысын бастаған кәсіпкерлікті қолдау орталығы алдағы уақытта ауылдық жерлердегі жас кәсіпкерлерді қолдап қана қоймай, мемлекеттен бөлінетін қайтарымсыз несиеге қол жеткізу тетіктері туралы ақпаратты кеңінен насихаттауды жоспарлап отыр. Өйткені жас кәсіпкерлердің бастамасымен қолға алынған қанатқақты жобалардың өміршең болуына үлес қосу ақ жолдың алға қойған мақсаттарының бірі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Күз мезгілінің соңғы айы басталысымен Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев аппарат кеңесін өткізді. Жиынның күн тәртібіндегі басты мәселе 2023 жылғы әскерге күзгі шақыру науқаны. Кеңес отырысында Батыс Қазақстан облысы қорғаныс істері жөніндегі департаменттің басшысы Жақсылық Айтпаев баяндама жасады. Биылғы жоспар бойынша 660 жас күзгі шақырту кезегінде әскерге жіберілуі керек. Бүгінде 366 азамат отан алдындағы борышын өтеуге аттанған. Аудандардың кейбірі қызметте осалдық танытып отыр деп атап өтті Батыс Қазақстан облысы қорғаныс істері жөніндегі департаментінің бастығы Жақсылық Айтпаев. Ауылдық жердегі жұмыс бойынша Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары да өз ойымен бөлісті. Жаңақала ауданы, Касталық ауданы және мына биыл Теректі ауданы қосылып жатыр. Ең қызық дүние бұл осы комиссиялардың төрағалары, олар төрайымдар, әйел азаматтар, аудан әкімінің орынбасарлары осы Ақнұрлы Нұрғалиқызы, Зәйдім Исатайқызы, мына қазір аудан әкімі Әлия Биғазықызы осы әскерге шақыру науқанын бұлжытпай 100% кейде оданды көп орындайды. Сондықтан да бұл ерекше бір құбылыс десек болады. Осы азаматшаларға, осы аудан әкімдіктеріне алғысымызды білдіреміз. Сондай ақ биылғы жылдан бастап әскерге шақырылғандарға үлкен жеңілдіктер қарастырылған. Оның бірі ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспай ақ жоғарғы оқу орнына түсу мүмкіндігі, және несиелік берешекті өтеуде әскерден оралғанша тоқтата тұруға болады. Аудан әкімдері, орынбасарларыңызға қатысты жауапкершілікті күшейтіңіздер. Берілген тапсырманы орындау керек, білмесе ақтасыңыздар. Бар мына облыстық қорғаныс басқармасының басшысы бар. Жерде мен орынбасарым Бақытжан Хаберұлы бар. Жастар арасында түсіндіру жұмыстары дұрыс жүргізілуі керек дейді Нариман Төреғалиев. Отан алдындағы борышын өтеуге деген жауапкершілікті түсіну үшін ол балалар отбасы ошақ қасынан тәрбиеленуі қажет дейді мамандар. Батыс Қазақстан облысы кетті 6 жылдамдай болады. Қазіргі уақытта бізде 83% пайызын шақырылды. Қазіргі уақытта бізге қалған қазіргі уақытта енді әскер шақырылатын 20 адамдай қалды. Сондықтан и қалғаны уже Национальный гвардиямен соған қалған декабрьде бітіреді. Қорғаныс істері жөніндегі департамент бастығының айтуынша, Батыс Қазақстан облысы бойынша жоспар толық орындалуда. Ел қорғайтын азаматтарды дайындауға патриоттық тәрбиеге басымдық берілуде. Қаламқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Құмар ойынға құмарлық бүгінде ғасыр дертіне айналды. Лудоманияның құрығына түскендердің қатары елімізде 350 мыңнан асқан. Бұл ресми дерек. Егер өлімнен ұят күшті дегенді
ұстанатынымызды ескерсек, талқан болған тағдырлардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Өйткені мұндай құмарлықтың қызығына түскендердің өзін тежеуі екі талай. Елімізде ойынханалардың бәрі Көкшетау мен Қапшағайға қоныс аударғалы қызығушылықтың бұл түрі жаңаша сипат алды. Ғаламторда онлайн ойындар көбейіп кетті, бірақ ол туралы сәл кейінірек. Әзірге үйге тығылып құмарын басатындар туралы айталық. Өйткені елдің бәрі Қапшағайға барып миллиондап салым салатын бай емес. Ал психологтар лудоманияның ресми дерт ретінде танылғанын айтады. Сондықтан оны жан-жақты емдеу керек. Яғни әуелі сананы сауықтырмай, ниеттің түзелуі екі талай. Бұл өте ауыр дерт. Адамның тәнін емес, жанын емдеу керек. Өйткені оның миында күрделі өзгерістер болады. Соны қалыпқа келтіру үшін білікті психиатрдың көмегіне жүгінген жөн. Онсыз болмайды. Құмар ойынға қызығу адам стреске түсіп, жұмыстан шаршаған кезінде немесе отбасындағы кикілжіңдер әсер етеді. Ойын құмарлықтың соңы қарызға батып қылмыс жасау, ең қиыны өз-өзіне қол салумен тынады. Дәрігерлердің айтуынша, күні бойы бас көтермей ойнаған адамдар уақытылы тамақтанбайды. Осылайша көп ұзамай жүрек, қантамыр ауруларына да жиі ұшырайды. Ал жолы болмай қол жүрмегендердің психикасы тым өзгеріп кетеді. Ойынға әуестенгенмен жолы болмаған адам біртіндеп күйігін басу үшін темекі тартады, әлде ішімдік ішеді, немесе есірткінің дәмін татады. Мұның қай-қайсысында адамға зияны орасан. Ал қазір кейіннен таралған химиялық есірткіге тәуелділіктен емдеп жазу өте қиын. Деректерге сүйенсек, 2019 жылмен салыстырғанда былтыр құмар ойындармен бәс тігу 40 есеге көбейіпті. Тез байықсы келетіндердің қалтасын осылай қағып, тақырға отырғызған букмекерлік кеңселердің бір жылдық айналымы 1 триллион теңге. Мысалы, лудоманияға шалдыққан 74 отандасымыз 36 миллиард теңгеге бәс тігіпті. Бұл енді лудомания бір адамның тағдырын құртпай тұтат отбасыларды бүлдіреді. Елімізде ажырасқан әр 10 отбасының жетеуінде жанжал лудоманияның дертінің салдарынан шыққан. Ал біз енді қалай күресіп жатырмыз? Біз мынау қоғамдық көліктердің сыртын, тұрғын үйлердің қасбетін түгелдей лудоманияның жарнамасына бердік. Дәл осы мәселені мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та айтқан еді. Енді мәселе айтылды, бірақ биліктің не күтіп отырғаны түсініксіз. Бас прокурордың дерегінше, былтыр тіркелген қылмыстық істің 20% құмар ойынға қатысты екен. Сол жылы өзіне қол салып өмірмен қош айтысқан 3676 адамның 5-ші құмар ойынға құмарлығын тыя алмапты. Өйткені айналасынан алыстап барар жер басар тауы қалмағандар ақыры өлімге басты кет. Бұл олардың соңғы бәсі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Допты хоккейден жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионатында Ястребы мен Ақтөбе командалары бақ сынасты. Оралдың бүркіншілері көршілерімен алғашқы кездесу қорытындысында жеңіліс тапты. Толығырақ алдағы сюжетте. Бұл кездесу тартысты өтті. Бірінші таймда айдын иелері алда болды. Есесіне екінші кезеңде қонақтар ширақ ойнады, қорытынды есеп 1-0. Осылайша оралдық спортшылар еселерін жіберіп жеңіліс тапты. Была хорошая боевая игра. Ойынның алғашқы таймы өте тартысты өтті. Қарсылас команданың бұл ойынға тыңғылықты дайындықпен келгені көрініп тұр. Біздің команда алдағы ойындарда жіберген қателіктермен жұмыстанатын болады. Батыс Қазақстандық клуб екінші орынға табан тіреп көршілерден ұтылды. Хорошие две игры, равные. Алаң иелеріне құлақжайлылығы үшін алғыс білдіреміз. Өте жақсы ойын болды. Кеше жеңіліп, бүгін жеңіске қол жеткіздік. Нәтиже. Есе жіберген жерлестер бұл жеңілістен кейін ширақ қимылдап, жаттықтырушы нұсқауымен жұмыс жасап, өзгелерден оза шабамыз деп отыр. Бүркітшілер алдағы ойынды сырт алаңда өткізбекші. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қаламыздың төрінде Атамекен өнер ордасында «Жан досым» атты концерт диалог өтті. Кешке жерлесіміз дирижер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қанат Ахметов, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясының солисі Игорь Благодарный, сондай ақ жайықтың еркесі Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Ғарифолла Құрмағалиев атындағы Батыс Қазақстан облыстық филармониясының солисі Жаңылсын Хасанова қатысып, өз өнерлерімен көрермендерді сүйсіндірді. Жанды дауыста ән шырқаған өнерпаздарға көпшілік орындарынан тік тұрып, дуғыл қошемет пен құрмет көрсетті. Концертте достық, махаббат, адалдық секілді өмірдің басты құндылықтарын айқындайтын халықтың сүйікті әндері шырқалды. Батыс Қазақстан эстрада симфониялық оркестрі қатысып отыр енді. Жаңа келген қонағымыз Игорь Благодарный және Жаңылсын Хасанова екеуінің концерт диалог ретінде өтеді. Жаңа өзіміз көріп отырмыз, ол кісі енді қазақшада сөйлейді, қазақшада ән айтады, жақсы әндер бар.
Күрінгіздің қарашасында мечта дүкендер желісі өз тұтынушыларын қуантпақ, сіз өзіңізге қажетті заттарды. Мечта сауда дүкенінен 3-ші мен 5-ші қараша аралығында Каспи жұма арқылы 24 айға пайызсыз және үстеме төлемсіз бөліп төлеу мүмкіндігін пайдалана аласыз. Сіздерге қол жетімді бағада көлемді ассортименттер ұсынылады. Сіздерге жайлылық сыйлайтын тауарларды мечта сауда орталығынан таба аласыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, керемет жаңалық! Тек қарашаның 3 мен 5 аралығында Каспи банк арқылы 24 айға артық төлемсіз және пайызсыз бөліп төлеу мүмкіндігі күтеді. Сіздерді ең төмен бағалар және тауарлардың үлкен ассортименті күтуде. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз. Техниканы мечтадан сатып алыңыз. Сонымен қатар тұрмыстық техникалар ішінде суық мерзімде таптырмас көмек болар жылыту пештері бар. Мечтадан теледидар, кір жуатын машина, тонастқыш, ас үйіне қажетті техника мен ноутбук, ұялы телефондардың алуан түрлерін қолжетімді бағада сатып алудан қапы қалмаңыздар. Біздің мекенжайымыз Құрманғазы 69, Құрылысшы ауданы Сырымдатов 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы. Мечта дүкені өз тұтынушыларын күтеді. Жастардың белсенділігін арттырып, қоғаммен тығыз қарым-қатынаста болулары үшін атсалысып жүрген Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің парасат ақпараттық білім беру орталығы ұйымдастыруымен кітапхана түні 2023 кеші өтті. Бұл іс-шара екінші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Мақсаты студенттерге жетістікке жеткен тұлғаларды таныстырып, еркін форматта әңгімелесуге шақыру. Одан бөлек түрлі ойындар ұйымдастырылған. Университетіміздің 60 жылдығына арналған білім ордамыз туралы әр жылдарда шыққан кітаптар мен ғалымдардың өмірі мен ғылыми жолдарына арналған библиографиялық көрсеткіштер, ғалымдарымыздың еңбектерінің кітап көрмелері, университетіміздің тарихына арналған викториналар. 60 жылдық тарихы бар оқу орталығының кітапхана қорында 800 мыңнан астам кітап бар деп мәлімдеді университеттің парасат ақпараттық білім беру орталығының директоры Айгүл Есенаманова. Кеш қонақтары саяхатшы Темірлан Мұқашев пен өлкетанушы Дана орталығының басшысы Жантас Набиоллаұлы. Өлкетанушының мәлімдеуінше бүгінгі жастардың стресске түсу себебі кітапты аз оқуларынан дейді. Кітаптың да түр түрі болады. Дұрыс кітап таңдай болу ол бірінші кезектегі мәселе. Сондықтан да дұрыс ойлы, адамға дұрыс бағдар беретін, кәсіп игертетін, рухани ілімді бойына сіңіртетін кітаптарды орныменен уақытылы балаға беріп тұрса, оқытып тұрса, бала жақсы болып қалыптасатын сөзсіз. Кітапхана түні 2023 одан ары Лайсон студиясының шеберлік сағатымен, квест ойындарымен, жүзден жүйрік мыңнан тұлпар зияткерлік ойынымен жалғасты. Қатысушылар түрлі танымдық сұрақтарға жауап беріп, сыйлықтарға ие болды. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.